саламатсыздар ма? Біздің бүгін сабағымыздың тақырыбы, яғни төртінші тақырып, гипермәтін тілі HTML тілінің негізгі тілектері. Бұған дейін жалпы HTML-ға жалпы шолу жасадық, енді әрі қарай тілектерін жалғастырамыз. Тілектеріміздің жоспары гипермәтін туралы түсініп, HTML форматтаудың командалары. Компьютер немесе басқа да электрондық құрылғыларда оқылатын мәтіндер гипермәтін деп аталады. Гипермәтінді оқу барысында оқырман шыққан немесе батырма басу арқылы жедел түрде мәтіндерді ауыстыра алады. Оның қарапайым мәтіннен айырмашылығы гипермәтінде кесте, сурет және басқа да элементтер болады. Гипермәтіндер интернет құрылымының негізін құраушы болып есептеледі. Себебі бұндай форматты интернетте пайдалану оңай әрі ыңғайлы. Гипермәтін сөзіндегі гипер сөзі грек тілінің үстінде жоғарыда деп аударылып, ағылшын тіліндегі супер сөзінің мағынасына сәйкес келеді. Гипермәтін қосымша элементтерді басқару мақсатында ішіне арнаулы код, яғни екпінді элемент орналасқан мәтін. Ол мәтін ішінде дыбыс, сурет, мәтінді безендіру, пішіндеу, істерін орындауды белгілейтін сөздер орналасады. Гипермәтін және гипермедиа терминдерін америкалық әлеуметтанушы, философ, ақпараттық технология саласының алғашқы зерттеушілердің бірі Кет Нелсон 1963 жылы айналымға енгізді және 1965 жылы кең қолданысқа ие болды. Автор 1992 жылы шыққан литература Марксистік кітабында бұл екі терминге мынадай түсініктеме береді. Қазіргі таңда гипермәтін сөзі мәтінді тармақтандыру және оған жауап беру ретінде қабылданып, сәйкесінше гипермедиа сөзі график, аудио-видеоларды тарату мен хабарласу жиынтығы болып есептеледі. Гипермәтіннің даму тарихына қысқаша тоқтала кетейік. 1963 жылы Кет Нелсон алғаш рет сілтемелер балық контентті енгізу мен қолдану үшін гипермәтін, гипермедиа терминдерін қолданды. Кейінірек 1967 жылы Браун университетінде Андреас Ван Дам деген информатика ғылымының профессорымен бірігіп, мәтін редакциялаушы Нупер Текст Editing System аудармасы гипермәтін редакциялаушы жүйе жобасын жасайды. Ал 1977 жылы шыққан ең алғашқы гипермедиа қосымшасы Aspenmobile Map қаладағы жер қыртыстарының виртуалды картасын қамтиды және оның көмегімен қолданушылар көлікпен жүрер жолдарды таңдай алады. Графикалық бейнелік және аудио мәліметтер жеке файлдарды жадыласа, құжат ішіндегі сілтемелерге сәйкес браузерлер оларды біртіндеп іске қосу қызметін атқарады. Файлдардағы мәліметтерді қабылдап, браузер оларды реттеп орналастырады да, HTML тілінің командалары арқылы мәтінге қажетті түстер енгізіп, терезе көлемін, мәтін қарқы мен оның мөлшерін,
және тағы басқа әрекеттерді анықтап, нәтижесін экранда көрсетеді. HTML тілі мәтін бөліктерін пішіндеудің логикалық әрі физикалық игерін жүзеге асыра алады. Мәтінді логикалық пішіндеу немесе белгілеу, оның бөліктерін ерекшелеп, жарт құрылымын көрсете алады. Мұнда мәтіннің екі негізгі бөлігін ерекшелеуге болады. Құжаттағы тақырыптарды белгілеу, мәтін элементтерін белгілеу. Мұнда ашылу тегіне сәйкес жабылу тегі болуы тиіс. Олардың бірі болмай қалса, экрандағы мәтін бейнесі өзгеріп кетеді. Кез келген тег алдынан және артынан автоматты түрде бос жол пайда болады. Физикалық пішіндеу тегтері келесі. Бұған дейінгі практикалық сабақта біз сіздерге бердік, яғни мәтіндермен жұмыс жасаған кезде мәтіндер форматтаудың элементтерімен таныстыңыздар. Бұл да сол сияқты вид ашылу, вид алдында көрсетпесі бар жазылу, яғни негізгі қаріппен мәтін ірілерін жазылады. Келесі смайл, алдында көрсетпесі бар смайл, негізгі қаріппен мәтін майдаланып жазылады. Яғни осындай мысалдар көп деп келтіруге болады, бірақ оның бәрі практикада беріліп отырғандықтан бүгін келтірген жоқпын. Тағы басқа осындай тегтерді пайдалануға болады. Бұған дейін практикалық сабақты қолдандыңыздар. HTML құжатының құрылысы бірінің ішіне бірі салынған контейнерлерді қолдануға мүмкіндік береді. Шынында да құжаттың өзі бұл HTML атымен аталатын бір үлкен контейнер. Мысалы, мына суретті алайық. Бұл сурет сіздерге практикалық сабақтан таныс балалар. HTML-дан басталып, соңында HTML-мен аяқталатын, яғни шағын ғана мәтіндерді жазып жүрміз. Құжаттың денесі, тақырып осы бірнешіне бірі орналастырылады. HTML құжат мазмұны, HTML-дің ашылуы және жабылуы, HTML элементінің өзі, немесе гипермәтіндік құжат, құжаттың басынан және денесінен тұрады. Құжаттың арты едесе, содан кейін құжат денесі мазмұны, мысалы мәтіндер, суреттер, кестелер деген сияқты. HTML тілінде тегтердің көмегімен жазылады. Бұған дейін кездескендегідей құның жабылу тегтері абзацтың басы және соңы екендігін HR тегі көлденең сызықтады және ол тарсыз тег болып табылады. VR қатардың аяқталуы. Келесі қатар жаңа зат жолдан басталады. И және идің алдында көрсетіп жазылған бұл мәтін көрсетпен жазылады. Тұрған немесе би жартылай қалыңдатыла жазылған шрифт. SUV төменгі индекс, SUV жоғарғы индексті бейнелейді. Егер абзац жаңа қатарға өту қажет болса, VR тегі қолданылады. Және сонымен қатар A, N, R, E, F тең болады болжан кавычка бұл А тегтер гиперсілтеме орнату үшін қажет. Гиперсілтеме орнату барысында сілтеме жасалатын URL адресі көрсетіледі. Егер сілтеме көрсетілген құжат басқа веб бетте болса, атрибуттағы тырнақша ішінде міндетті түрде құжаттың URL адресі көрсетілу керек. Мұндай сілтеме сыртқы сілтеме деп аталады. Егер сілтеме осы құжаттың басқа бетінде болса, бұл кезде сілтеме ішкі сілтеме құрылады. Гипермәтіндік сілтемелер бет ішінде арнаулы орынды да көрсетеді. Ол үшін алдын ала
Яспор енгізу керек. Бұл кезде А нами, тырнақшаның ішінде, яғни аты, ID, тең болады, және тағы тырнақшаны көрсетеді. Яғни А тектер қолданылады. Берілген якорға сілтеме жасау үшін URL адрестің соңында якордың атын құжат атынан мынадай символ арқылы ажырата отырып көрсету керек. HTML-дың негізгі қасиеті ретінде оның басқа құжаттарға сілтеме жасау мүмкіндігін айтуға болады. HTML құжатынан алысқа орналасқан компьютерге құжаттың ішіндегі белгілі бір орынға HTML құжатына басқа бір сайтқа сілтеме орнатуға болады. Сілтемені ұйымдастыру үшін HRES тегі қолданылады. Мысалы, Пенджин сайтына сілтеме А. Бұл мысалда біз сайтына сілтеме жасады. Сілтеме мәтін түрде және сурет түрде болуы мүмкін. Сурет түрде орнату үшін А, А тектерінің ортасына сурет EMG тегінің орнату керек. Әріптің мөлшерін, түсін және сызылымын таңдап алу үшін фонт тегін пайдаланады. Бұл қосарланған тек оның ашылған және жабылған тектер арасында орналасқан барлық мәтінді түрлендіруге болады. Фонт тегінде қолдануға болатын Wi-Fi, Color, Type, үш атрибутты ең болмағанда біреуі тұруы тиіс. Бірінші атрибуты әріптің мөлшерін тағайындайды, яғни размерін. Әріптің алдын ала берілетін 7 түрлі көлем бар. Олар 1-7 санға дейін бар. Егер сан көрсетілмесе, келісім бойынша 3-ке теңдесін ал. Color тең болады, яғни әріптің түсін таңдау мүмкіндік береді. Өткенде практикалық сабақта түстердің тізімін бердік. Тек қаріп, шрифт істейтіндері. Осы атрибуттың мәнін компьютерде орнатылған қаріп атын біріне сәйкес келді. Мысалы, font, color, yellow, text, arial деп теңдеп, 5-ші мөлшерімен arial типінен алынған қаріпті әріптер. Осы параметрлердің барлығын бүкіл құжат үшін бірден беру қажет болса, онда бәрі фонт бір ғана тек пайдаланады. Бұл текте жоғарыда көрсетілген атрибуттар пайдаланылады. Олар қаріп түрін мөлшерін сынастырады. Келесі бақылау сұрақтары. Гипермәтін деген не? Белгілеу түрін алғаш рет кім қолданған? Қандай тек түрлерін түсінеді? Осы сұраққа жауап бере аласыздар. Сау